Сәлем, сіздермен бірге Education Guide Медет. Бүгін біз телебейне дизайн білім беру бағдарламасы туралы ақпаратпен танысамыз. Бұл білім беру бағдарламасы сән және дизайн білім беру бағдарламаларының тобы құрамына кіреді. Телебейне дизайнер мамандығы көптеген бағыттарда ақпарат пен дағдыларды біріктіреді. Телебейне дизайнер көп қырлы маман: сценарист, суретші, режиссер, оператор, монтажер, продюсер, саунд дизайнер және тіпті бағдарламашы қызметтерін атқарады. Телевидео дизайн курсында сіз көп қырлы болуды үйренесіз. Білім беру бағдарламасына оқуға түсу үшін ұлттық бірыңғай тестілеуде бар болғаны екі пән: Қазақстан тарихы және оқу сауаттылығын тапсыру керек. Сурет және сызу бағыттары бойынша екі шығармашылық емтихан қабылданады. Шығармашылық емтиханға дайындалу үшін талапкерлер инновация және қосымша білім беру институтының дайындық курстарына офлайн және онлайн форматта қатыса алады. 2021 жылғы мемлекеттік білім беру грантының тағайындау конкурсының нәтижесі бойынша грантқа оқуға түсудің шекті ұпайы 120 ұпайды құрады. Оқыту қазақ, орыс және ағылшын тілдерінде жүргізіледі. Осы білім беру бағдарламасына түсіп, графикалық кескіндерді жасау және оларды сызылған ортаға қою арқылы мәтіндерді визуализациялау, телекомпаниялардың фирмалық стилін, креативті тұжырымдамаларын, телебағдарламаларын, имидждік жарнаманы, графикалық символдарды, фирмалық стильдерді және тағы басқаларын әзірлеу, арнайы эффектілерді белсенді қолдана отырып, берілген тақырыпқа толық метражды ойын кинокартиналарының қойылымдық жобаларын дайындау, бейнефильмдерде, аудио бейне өнімдерде және қысқа метражды ойын киноларында көркем образдың белгілі бір атмосферасын құру. Біздің түлектер еліміздің алдыңғы қатарлы телевизиялық арналарында жұмыс істейді. Түлектердің фото-бейне түсірілім дизайнерлері, моушн дизайнерлер, қоюшы суретшілер болып қызмет атқаруына болады. Сондай-ақ телевидео дизайн теориясын үйретуге мүмкіндіктері бар. Әрине, сіз Қазақ бас сәулет құрылыс академиясына магистратураға түсу арқылы оқуыңызды жалғастыра аласыз. Казгасаға оқуға түсіп, өз ісіңіздің маманы болыңыз.